Студия қонағы тарих ғылымдарының докторы, профессор Мәмбет Қойгелді. Қайырлы таң, қош келдіңіз. Саламатсыз, рахмет. Бүгінде Астана шаһары тек біздің ғана емес, бүкіл дүниежүзіне зиялық нұрын төгетін 9 жылдың торабындағы Еуразияның сәулетті қаласына айналып отыр. Оны тарихы қай кезден бастау алады? Бұл қаланың тарихы өте көне. Бұрында бұл қаланың аты қазақтар оны Қараткөл деп атаған. Ал жанындағы Есілдің осы ел ары-бері көшкенде өтетін жол болған. Көпір есебінде болған соны қазақта қара өткел. Өткел деген сөз, мына судан өтуге болатын жер деген сөз. Сол Қараткөл деп атаған. Кейін 13-ші тарихшылардың зерттеу бойынша 13-14 ғасырларда мұнда ақ күмбез тұрғызылған. Соған байланысты қазақтар оны екінші ат берген, оған Ақмола деп. Бір аты Қараткөл, сонда екінші аты Ақмола. Түсіндіңіз бе? Ал енді 1830 жылы мұнда Ресей билігі өзінің бекінісін салды. Елді мекенге айналды. 1862 жылы оған қалалық статус берілді. Сонда санасақ шамамен қаланың Ақмола қаласының тарихы, қала атанған тарихы 135 жылға жуық екен. Білдіңіз бе? 135 жылдық тарихы бар деп айтамыз. 135 жылдық тарихы бар. Қала ретінде, ал елді мекен ретінде ол енді одан да ұзағырақ кетеді. Ал енді соның 55 жылы патшалық билік тұсына түсіп келеді екен. 55 жылы. 74 жылы кеңестік билікке түсіп келеді екен. 1960 жылы тың өлкесі құрылды. Сол өлкенің орталығына айналды. 1965 жылға шейін, ал 1965 жылдан бастап болды, Целиноград облысының орталығы болды. Ал енді мына біздің тәуелсіз Қазақстанға түсіп келетін оның жасы, 20 жылдық жасы бар. Ал енді оның қалалық астаналық статус берілгеніне биыл Құдай қаласа 15 жыл толады екен. Соңғы рет Астанада қашан болдыңыз және қандай өзгеріс байқадыңыз? Мен осы келген Ақмоладан, Ақмола деймін, Астанадан келгенім 2-3 күн болды. Иә. Мен қалаға енді қазір жұмысқа байланысты барып тұрамыз жиі. Сонда байқағаным, барған сайын бір жаңалықты көресіз. Ғажап қалаға айналған. Өте сұлу, әсем қалаға. Мен тағы бір байқағаным, биыл осы әсіресе байқағаным, қалада бұрын ондай нәрсе байқалмаушы еді. Иә. Биыл жаңбыр көп болғаннан кейін бе, қала жап-жасыл қалаға айналып жатыр. Қаланың ішінде керемет ғажап ағаштар өскен. Қаланың сыртында белдеу пайда болған. Ағаш пен Ақмоланы орман қоршап тұр. Білдіңіз бе? Сондықтан қала қазір тамаша, өте сұлу қалаға айналғандығына мен ешқандай күмәндігім жоқ. Ал енді бір 10-15 жылда қарасаңыз, қала керемет тамаша. Осы Евразия кеңістігіндегі ең әсем, ең сұлу, ең мәнді, маңызды қалалардың біреуіне айналатындығына ешқандай күмән жоқ. Қазірдің өзінде ол айналды. Керемет үлкен орталыққа, саяси, мәдени орталыққа айналғандығына біз көз жеткізіп отырмыз. Жалпы айтқан уақытта, бұл әрине Астана тәуелсіз Қазақстанның символы деп айтуымызға болады. Иә. Тәуелсіз Қазақстанның ең үлкен ғажап жетістігі. Иә, Еуразия кіндігіндегі сәулетті шаһардың біріне айналып келетіні рас, айналды да. Сол сәулетті қаладағы қазақ ғылымының дамуы жайында ойыңыз қандай? Байқайтыным, елбасы осы қаланың Ақмола қаласын тек қана саяси ғана орталық емес, Қазақстан үшін, Еуразия үшін мысалға оның мәдени ғылыми орталық айналуына, білім орталығын айналуына өте үлкен көңіл аударып отқанын байқаймыз. Тарих ғылымының проблемаларын арналған, ұлт тарихын зерделеу деген тақырыпқа арналған үлкен жиын өтті. Қазақстанның бар тарихшыларын басын қосты. Сонда мемлекет қатшысы Марат Мұхамедқазыұлы Тажин тамаша баяндама жасады. Тарих ғылымының осы уақытқа шейін жеткен жетістігіне, тарих ғылымындағы өзгерістерге талдау жасады. Содан кейін тарих ғылымының даму перспективасына соны айқақтап анықтап берді деп айтуға болады. Біз осыдан мысалға сол жиынның өзі, мәселен, Астананың үлкен ғылыми орталыққа айналғандығының көрінісі ғой деп ойлаймын. Алда Экспо 2017 көрмесі келе жатыр. Халықаралық жиын Астанаға қандай өзгеріс әкелмек? Астананың жанынан ашық бір тамаша қазақ халқының тарихына арналған, оның мысалға өткен
жүріп өткен жолына арналған бір ғажап музей болса деп ойлаймын. Мынау шетелдік азаматтар келген уақытта осы бұл қазақ қандай халық, оның тегі немен айналысқан, тегі қандай болған. Ал сол жерде мысалға көшпенділер мәдениетінің ғажап өткен жолын көрсетуге болады ғой. Болады. Сол музей арқылы көшпенділер мәдениетінің керемет ғажап құбылыс екенін, адамзат тарихындағы ғажап қайталанбайтын құбылыс екенін көрсетуге болар еді. Ол үшін менің түсінігім бойынша ғалымдар, тарихшы ғалымдар, мысалға мәдениет қайраткерлері, мәдениет танушылар, соның мемлекет қайраткерлері осы бас қоса отырып бір жақсы кеңес өткізіп, бір жақсы соны сол музейдің концепциясын жасаса, меніңше әбден орынды болар еді ғой деп ойлаймын. Мұнда жастар көп қазір. Қазақ жастары көп, ауылдан барған жастар көп. Біз соларға көңіл аударуымыз керек. Соларға мынау әсіресе жаңа кәсіптерді игеруге, жаңа мамандықтарды игеруге, мынау күнделікті өмірге қажет мамандықтарды игеруге, экономикаға қажет мамандықтарды игеруге, оның түрлі салаларына маман даярлауға Астанада қатты көңіл аудару керек. Біз сол арқылы ғана Астананың болашағын анықтай аламыз деп ойлаймын. Әсіресе ауылдан келген жастарға жұмыс беру, оларға қамқорлық жасау, оларға баспана беру мәселесін дұрыс жолға қоюымыз керек. Сонда Астананың болашағы күшті болатын болады. Оны қазақ сүйетін болады, сыйлайтын болады. Тәуелсіздігіміз нығая берсін, Астанамыз көркейе берсін. Келгеніңізге көп-көп рахмет. Құрметті көрермендер, студияда қонақта болған тарих ғылымдарының докторы, профессор Мәмбет Қойгелді.